адам қоғам рухани дағдарыс біз батыстық талғамды пір тұтатын қазаққа айналдық әлеуметтік желі біздің руханиятымызға үлкен шабуыл жасап жатыр көкейдегі көрікті ой құр жері бергеннен ештеңе шықпайды ұлт бойындағы тектілікті тірілтейік -тек -тек. ұлт тағдыры мен болашағы басқа ұлтқа кеткен қыздың ұрпағы ол еш уақытта қазақ болмайды көптің үстінен зіркілдегендердің бәрін көсем етіп қойды қораның артындағы әңгіме сахнаға шығып айтылатын болды да кемелді келешек пен жарқын болашақ үшін не істейміз біз қазір жалпы рухани мүгедекпіз сондықтан осыны емдеуіміз керек еңсені көтеріп жүретін жағдайға жетуіміз керек болмайтын нәрселерді тоқтату керек деп ойлаймын қоғамға беделі бар азаматтар мен ел алдында жүрген ағалардың айтары бар ел бола ала ма болмай ма онмен қазақтың шаруасы жоқ ә, тайраңдап той той, той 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 тойлап би билеп жатырмыз еліне жұртына ұлтына қоғамына заманына күл болмасаң бұл бол деп қарау ол қылмыс осыны мен осы айта айтай бұл сұрақ бәрімізге ортақ А бұл кездесулер тегін өте ма жоқ белгілі бір мемлекет тарапынан қаржыландыра өз сұраныстарына пайдаланғысы келеді классикалық үлгіде насихаттарымыз жүріп жатыр бірақ соңғы кезде өткізген кездесулеріңізге байланысты әлеуметтік жерде қоғамда үлкен резонанс болды шу болды ол менің сөзім емес олар Ө, біздің досымыз емес па жауымыз емес керісінше көпірдің үстінде сүзіскен екі қошқар секілді жағдайда тұрмыз азаматтық соғыстың иісі шығып тұрған жағдайлар кездеседі бұларға басқа да діни ағымдардың тигізіп жатқан үлесі бар ма белгілі бір ағымдардың ортасында бар мұхамеджан аға ә, бірнеше жылдан бері өзіңіз асыл арна рухани ағартушылық телеарнасын басқарып келе жатырсыз телеарнаның бүгінгі жай күйі қалай телеарна бұлтыр он жылдығын атап өттік қазір енді он бірінші жылға аяқ басып келе жатыр телеарна қоғамдағы енді өзінің орнын тауып халықтың бір белгілі дәрежеде қажеттілігін өтеуге қызмет етіп жатыр әсіресе енді біздің рухани құндылықтарымыз нені қамтиды дініміз отбасылық құндылықтарымыз адами қарым қатынастарымыз осы жағынан журналистеріміз ізденісте қызметкерлеріміз осы бағытта жұмыс жасап жатыр ә, асыл арна телеарнасынан қазақтың салт дәстүрлерін насихаттауды көре аламыз ба жалпы әрине, әрине әрине біз ә, руханияттың өзегі салт дәстүр ғой салт дәстүр басқа телеарналардан да көрініп жататындықтан өмірде адамдардың өзіменен бірге қабыса өмір сүріп жатқандықтан кейде оны экраннан адамдар айқын аңғармай қалады ол бір әдетте болып жатқан нәрсе сияқты Ө, көбінде діни бағдарламаларға көз тоқталып қалады неге өйткені ол басқа арналарда айтылып жатпағандықтан әйтпесе бізде қазір отыз пайыздан астам бағдарламалар осы салт санаға байланысты дәстүр, дәстүрге байланысты жөн жосыққа байланысты қамтылу үстінде мәселен әр өңірдегі салт дәстүрлердің айырмашылығы жайында ә, біздің бағанаға айтып өткендей өмірге келгеннен өткенге дейінгі ғұрыптар бар ғой сол ғұрыптардың өзі талданып талқыланып тіптен тікелей эфирлер арналып оған осы мәселелер кеңінен ә, насихатталып жатыр бірақ оған өте қуаныштымыз себебі кері реакция елдің жазған хаттары ә, қабырласып жатқан адамдар және одан өзінің өміріне пайда алып жатқан ә, көрермендеріміз көп ә, сол тұрғыдан ә, біз бұрын алғаш ашылған кезде таза діни арна болып ашылғанбыз бірақ халықтың сұранысын ә, ескеріп және өзімізде қайта анализ жасай отырып ә, бұны рухани ағартушылық арнаға айналдырдық қазіргі уақытта көбінде сол отбасылық құндылықтардан басталып ұлттық деңгейдегі құндылықтарға дейін насихаттап отыратын арнамыз деп айта аламын демек асыл арна о бастағы ашылған кездегі бағыты мен мақсатын ауыстырды өзгерті ауыстырды өйткені ол кезде біз таза тек дінді ғана насихаттап отырамыз деген болатынбыз бірақ қоғамда соншалықты дінді ғана насихаттап отыруға тікелей қажеттілік жоқ ол егер салтымен мен санасымен бірге болмаса ол ғұрпымен бірге насихатталмаса ә, жалаң дін ә, адамдардың тарапынан әртүрлі сұрақтар туындатады екен сондықтан біз оны уақыт өте келе ә, яғни тұтастай руханиятты насихаттауға ә, қазіргі уақытта басымдық беріп жатырмыз сіздерден басқа телеарналарда бұқаралық ақпарат құралдарында ә, дін тақырыбы мүлдем айтылмайды не себепті себебі бұл жауапты тақырып оған арнайы маманданған журналистер болмаса арнайы маманданған ұжым болмаса әрдайым сол бағытта ағартушылық әртүрлі имамдар мен дінтанушылардың қызметі мен кеңесіне жүгініп отырған ұжым болмаса оны бір ә, дәл нәтиже беретін бағытта алып шығу өте қиын жоқ тіпті ассалаумағалейкум немесе алла разы болсын деген сөздерді айту енді менің ойымша бұл ә, жекелеген бір адамдардың себебінен тыйым болып жатуы мүмкін бірақ жалпы қоғамда ондай бір ә, діни ә, элементтерге немесе қандай да бір ә, діни құндылықтарға тікелей тыйым жоқ жаңа айтып қалдыңыз ондай діни тақырыптағы мәселелерді белгілі ғалымдар оқыған адамдар ғана мамандар ғана айту керек деп бірақ өзіңізде де қазіргі таңда бірнеше жастармен үлкен кісілермен кездесіп жүрсіз діни мысалдар айтасыз әңгімелер айтасыз сіздің діни біліміңіз негізі бар ма қазақта екі сөз бар оқыған тоқыған деген екі сөз ғы, бар ғы. оқыған мысалға діни дипломы бар діни оқып келген адамдардың өзі кейде аға деп ақыл сұрап келіпті иә өйткені айта алмауы ә, мүмкін айта алмауы мүмкін түсінбей жеткізе алмайды жеткізе алмауы мүмкін біз енді ә, арнайы ресми ә, ә, таза насихатшылық білім алмасақ та менің дінтанушы деген мамандығым бар білдей содан алған дипломым бар иә mm -hmm. yeah, дипломым бар адаммын ә, танушы жалпы дін осы қазақстанда жесін, yeah, қазақстанда mm -hmm. ә, осы алматы қаласында карьера және іскерлік іскерлік ә, және карьера университетінің сонда жаңағы ә, дінтану мамандығын алып шыққанмын mm -hmm. сондықтан белгілі дәрежеде мен жалпы діни ә, бағытта ә, жалпы діни салада айтар бір ауыз сөзім бар бірақ мен көп ортаға мен дін адам ретінде барып жатқан жоқпын неге себебі қоғамдағы ресми орындарға насихатқа барған кезде ә, арнайы рұқсат етілген қандай да бір ақпараттық топтар немесе діни ағартушылық топтар бар соның мүшесі ретінде барып айтады ал мені көп адамдар қоғам қайраткері жалпы ағартушылық арнаның басшысы елге екі ауыз сөзін дұрыс жеткізе алатын ақын ретінде шақырады ал енді біздің қазақтың қай ішінде құдайдың аты айтылмаған дейсің қайбір ғибратты мысалының ішінде діни тәмсіл қамтылмаған дейсің сондықтан енді сен бір діни тәмсілді мәшһүр жүсіптің абайдың ә, сөзін егер қолданып жатқан болсаң ә, ол тек қана дінтанушы айту керек сөз немесе арнайы рұқсаты бар адам айту керек сөз деген шықпайды ғой елбасы президент те қайсы бір жерде құдай туралы айтуы мүмкін кез келген бір ә, зайырлы мемлекеттің министрі де қайсы бір жерде құдайдан қорықпайсың ба деген сөз айтуы мүмкін Ү -ү. А, ол біздің әр адамның жеке ішкі дүниесінде құндылық болғаннан кейін ол сөз арасында қосылады және сөз арасында айтылатын біздің асыл тіліміздің мәйегі деп есептеймін енді қазір сіз телеарнаны басқару жұмысынан бөлек сондай үлкен үлкен кездесулерге барып жүрсіз өткізіп жүрсіз бұл кездесулер тегін өте ме жоқ әлде белгілі бір мемлекет тарапынан қаржыландыра ма негізінде ә, менің қазіргі өткізіп жатқан кездесулерім таза сол жастардың шақыртуымен ұйымдастырылып жатыр ал жастар шақырғаннан кейін мен оларға маған қаржы төле немесе бір жол шығынымды басқадай шығынымды көтер деп айтуға аузым бармайды ал жаңағыдай мемлекеттік қызметкерлер әскери қызметкерлермен кездесу yeah, ол да иә ол кездесуде де сол әскери немесе полиция құрамындағы адамдардың өздерінің басшыларына осы адамды бізге шақыртып берсеңіз деген талабымен жүзеге асып жатқан нәрсе өйткені олар да белгілі бір отбасының мүшесі ғой олар да қоғамда өзінің бір мойнында жүгі бар адамдар ғой ол Пагон тақса да басқа қызметте болса да сондықтан олар да өзінің бір рухани патриоттық тұлғалық қасиетін дамыту үшін бір сөз естігісі келеді енді негізінде негізінде осы ә, сұраныс қайдан пайда болды әлеуметтік желіде танымал адам көп миллиондаған оқырмандары бар адамдар бар бірақ соның ішінде осы тақырыпты қаузап жүрген адам көп емес мүмкін әртүрлі тақырыптарға барып жатқан шығар бірақ рухани отбасылық тақырыптарды қамтып жүрген адам ретінде маған миллионнан астам адамдар инстаграм желісінде басқа желілерде тіркелді сосын менің айтып жатқан бір минуттық он минуттық насихи сөздерім халыққа кеңінен таралғандықтан қоғамның кез келген қабатындағы адамдарда сұраныс пайда болады Құрға. сол сұраныстан кейін өзінің басшы қосшыларына айту арқылы мені жаңа шақырып өз тақырыптарына өз сұраныстарына пайдаланғысы келеді мен сол тұрғыдан барып жүрмін әйтпесе мен бір дінтанушылардың жолына таласып немесе имамдардың мінберіне таласып жүрген ешқандай жағдайым жоқ сіз демек дипломыңыз бар мамансыз университеттерде колледждерде дінтанушы ретінде сабақ бере аламды діни басқармаға да егер шақырса қызмет етіп кетуге болады ол жерде де себебі бірақ ә, мен қазіргі істеп жүрген жұмысым мен өзімнің нақ орнымда жүрмін деп есептеймін неге адам баласы бір рухани ә, пайдасын қоғамға тигізу үшін тек қана бір мінберде немесе бір ресми жұмыста отыру шарт емес біз көбінде асхат байқайсың өзіміз қоғамда бір адамнан сұрасақ осы жастармен кім айналысады неге жастар иесіз кетіп жатыр неге жастар өз білгендеріменен құндылықтарды ажырата алмай құлдырауларға ұшырап жатыр осы жастарға жаны ашитын зиялы қауым қайда ақындар елдің батасын алған тұлғалар қайда деген сөзді көп айтамыз иа uh -huh. ал енді сен өзің бір ықыластанып бір патриоттығын ұстап сол жастарға өмірлік тәжірибеңді бөліскісі келсе ойбай бұл дипломы қайда бұның жаңағы бағыты қайда деп у ұш шуын шығарады мен бұл рухани ақпараттық салаға асхат мен бүгін келген жоқпын оның үстіне сіз өзіңіздің пайдаңызды телеарна арқылы да беріп отырсыз ғой иә беріп отырмын бірақ мынандай мынандай жағдай бар ғой мәселен филармонияда қызмет істейтін адам филармонияда қызмет істейтін адам филармонияның ғана ә, ұйымдастырған концерттерінде жүрмейді ол әкімшіліктің ұйымдастырған концертінде ол министрліктің ұйымдастырған мектептің ұйымдастырған кез келген концертіне өзінің өнерін барып ә, паш етеді неге сұраныс болса қажеттілік болса ол неге халықтың қалауынан бас тарту керек сол сияқты иә мен телеарнада ә, классикалық үлгіде насихаттарым жүріп жатыр бірақ адамдар бетпе бет отырып сенен сенің көзіңе қарап отырып сұхбаттасқысы келеді Үмі. өзінің жан дүниесін мазалаған сұрағын қалаған адамына тікелей қойғысы келеді Үмі көрдіңіз ба сондықтан қазіргі кезеңде лайық па лайық емес па білмейміз әйел де еркек те жас та кәрі де өзі тренинг беріп жатқан кезде қазір адамдарға өзінің бақытты болудың немесе бақытсыздықтан құтылудың немесе бай болудың немесе кедейліктен құтылудың жолын үйретіп жатқан кезде қоғамда ақындығымен де өзін дәлелдей алған немесе телеарнасымен де қаншама тексерістен өткен қаншама имамдардың алқасында болып жүрген адамның неге екі ауыз сөз айтып елдің барып талабын қажетін өтеуге ә, біз қарсы болуымыз керек Ұғы. оның үстіне аға діни басқарманың қызметкерлері бар сайттары бар ә, дін проблемаларын зерттеу орталықтары бар екен әк, әкімдіктің жанында ә, Кезгілген келген өзін мазалаған сауалды діни сауалды олар сол жаққа қойса болады ғой болады тауар деген нәрсе Сізден, бар. гөрі деген... сіз енді әрине телеарна мен маған қойыңдар деп мен еш жерде жарнама берген жоқпын тауар деген нәрсе болады сенің тауарыңды біреу алмаса оған елдің кінәсіне ға. немесе сенің қандай да бір тауарың елдің өтіп кетіп жатса алмаған адамға менің не кінәм бар дегендей ға. егер ол сұрақты қоятын жерге қойса мен ешкімнің алдынан шығып неге ол жаққа қоясың маған қой деп айтқан жерім жоқ ға. ал егер маған сұраныс болып сіздің екі ауыз сөзіңізд тыңдағым келет десе ол неге ол біреуге көлеңке түсіру керек демек бұндай кездесулерді сіз алдағы уақытта да өткізе бересіз өйткені сұраныс бар шақырту келіп жатыр сіз егер қазақстан республикасының заңдылығының аясында болатын кез келген кездесуді мен өмірім соңына дейін жалғастыра беремін ал енді қандай да бір ісім деятельносім заңға қайшы болып жатса әрине мен ол бағытқа қадам баспаймын бірақ соңғы кезде өткізген кездесулеріңізге байланысты әлеуметтік жерде қоғамда үлкен резонанс болды шу болды біз кез ө, осы қоғамдағы үрдістерге қарап отыратын болсақ енді бұндай нәрсе менің ойымша көбеймес азаймайды жалпы қоғамда осы адамдардың бір бірін айыптауыменен дауласуы ү -ү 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 ә, себебі мына ақпараттың қолжетімділігіменен және оны ә, тексермей тарқату деген өте бір жоғарғы дәрежеге жетті сондықтан қазір кез адамның басында бір оншақты дау жүр ү ә, біз ә, өзіміздің табиғатымыздан айныдық ә. ә, біз кәдімгі баяғы сөздің құнын түсіретін аталы сөзге тоқтайтын бір арлы қазақтың табиғатынан айнып бара жатырмыз осы менің басымда үш 4 күнде болған нәрседе маған көмектесіп отырған бір ақ нәрсе мен кешегі ата қазақтың түсінігімен өмір сүруге тырысатын қазақпын кең болуға өзге біреудің жағдайына дейміз ғой положениесіне кіруге тырысатын қазақ қазақпоы маған жеңіл болып отыр егер мен біреудің положениесіне кірмесем мен де атымды қамшылап қазір ә, қай жерден кіргенімді қай жерден шыққанымды білмей қалатын жағдайда болуы мүмкін сондықтан мен ол ә, полицияның алды болсын кімнің алдында болсын өм, сөзім өлшенген және бір ә, біреудің ақысына кіріп кететін немесе ойбайлап жер текпелейтін сөз айтқан жоқпын ол ойыңыз өзіңіздің ойыңыз иә өл... ода қаласыз с әрине мен ол ө... видеода көрсетілген сөздің бәрі менің өз сөзім бірақ бұл жердегі мен айтқан жұртқа түсіндіргім келген нәрсе бір ақ нәрсе мына орыстың сөзі бар ғой казнить нельзя помиловать деген сөздің yeah. өзі үтір ауысса адам тағдыры өзгереді иә yeah, иә yeah. тура сол сияқты бұл жердегі бір монтажда мүмкін жаман оймен де жасамаған шығар бірақ әлгі сіздің әр жердег кездесуден үзіп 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 алғанда ең жаңағы елдің ашуын туғызған үш ақ сөз жұрт жалпы менің зерттеу анықтауым бойынша көптің де діндарлардың да діндар еместердің де басын біріктіріп ашуын туғызған үш ақ сөз ол не нәрсе ол жаңағы меккеде жамбасынан тебеді екен сондықтан біздегі қарияларды да басқаларды да алаңнан алып кет бұйрық болды ма орындам ма бұйрық орында және осыған әлем ғұламалары пәтуа берген деген сөз бұл төртеуі төрт бөлек айтылған сөз ғой төртеуі төрт бөлек арасында бес минут он минуттық әңгімелері бар сөз Үху. ал ортасын кесіп тастап төртеуін қосқанда ол мен, ө, мен ө, осы сөзді мен біреуден естісем мен де ренжуім мүмкінмін бірақ бағанағы айтқандай ә, менің егер осы күнге дейінгі айтып жүрген сөздерімді естіген адам болса осы күнге дейін менің көзқарасымменен көзқарасымнан хабардар адам болған болса ол ол сөз ол сөзді мен айтпайтынымды біледі да себебі мен әлгі отбасылық құндылық бір біріңді сыйла көңіліңе қара бір біріңді ренжітпе деген он жылдан бері насихат айтып келіп енді полицияға ата әжелерді ұрып соқ деген сөзді айтпаймын сондықтан біреу оны ұрып соқ деп айтты деп қолданды ұрып соқ деген сөз жоқ ол жерде біреу машие деп жатыр деді біреу ана жақтағы батыста отырған адамдар былай деп жатыр деп, деп сөзді сәл ғана үтірлерді немесе сөздің реңкін ауыстырғанда ол мүлдем басқа сөз ол менің сөзім емес ал бірақ ә, менің сөзім болса оның алды басқа сөздер бар яғни ұм, мен америкадағы полицияны мысалға келтірдім мен индиядағы полицияның халықпен қалай жұмыс істейтінін бірақ оның бәрі көрсетілген иә yeah меккедегі қажылардың аузына су тамызып жерге өзін қағып кеткен қағып полицияны қалай құрмет көрсететін керісінше жүйкесі тозған шаршаған полиция қандай ә, ә, жаңа ауыр қарым қатынас жасайтынын айтқам анау жоқ мынау қалған немесе фитна бүлік бүлік деген ауыр нәрсе кісі өлтіргеннен де жаман оған оның жаман екеніне әлем ғұламалары пәтуа берген дегенде фитна туралы айтқаным жоқ әлем ғұламалары пәтуа берген деген сөзді жамбастан тебудің артына апарып қойған мұғалім өзінің шаруасын таксист өзінің шаруасын жаса сіз қоғамда тыныштық сақтайсыз ба барып сол тыныштығыңызды сақтаңыз приказды орындаңыз алдындағы сөз жоқ приказды орындаңызды бағанағы әлем ғұламалары пәтуа бергеннің артына апарып қойған кезде енді асқат ол ә, монтаждың құдіреті дейсіз ғой мен кімге ренжимін енді мұхаммеджан аға сол кездесулердегі видеоның мүмкін толық нұсқасын ютубқа шығару керек бар болса шығарар едім менің қолыма түспеді менің қолыма түспеді ол кездесулер ресми кездесулер ол, ол жерге бірнеше адам түсірген бір журналисттер түсірген блогерлер түсірген сосын белгілі бір дәрежеде сол органның басшылары түсірген менің жігіттерім де түсірген бірақ менің жігіттерім оны бастан аяқ толық түсірмеген бастан аяқ толық түсірмеген үзіп бір үш минут қана ыы түсірген осында өтті деп қана түсірілген былайша айтқанда бір инстаграмға бір минуттық видео үшін видео үшін ғана түсірілген болатын қырық минут бір сағат бойы ешкім жазбаған дейсіз yeah, ғой жерде бір сағат қырық минут жалпы руханият жалпы кешегі бабаларымыз қабанбайдың ерлігі наурызбайдың әділдігі деген сияқты дүниелер айтылған ол жерде дін айтылған жоқ ал меккенің өзі діни құндылық ретінде емес елді мекен ретінде ол тіл жерде тілге тиек етілді олар а, біздің досымыз емес па жауымыз емес керісінше көпірдің үстінде сүзіскен екі қошқар секілді жағдайда тұрмыз азаматтық соғыстың иісі шығып тұрған жағдайлар кездеседі бұларға ә, басқа да діни ағымдардың тигізіп жатқан үлесі бар ма белгілі бір ағымдардың ортасында бар онда сіз осы бағдарламада айтыңызшы полиция болсын медицина қызметкері болсын ұстаз болсын мұғалім болсын оның қоғамдағы рөлі міндеті қандай олар ә, біздің досымыз емес па жауымыз емес керісінше бізде сондай бір көзқарас қалыптасып кетті ғой біз оларды жақтырмайтын болдық жек көретін болдық енді кез келген қоғамға қызмет ететін адам бірінші өз міндетін мін, мінсіз атқару керек сол өз міндетін мінсіз атқарылған кезде ғана ол қоғамнан құрметке еге болады сондықтан бұл жерде мәселе полицияның жақсы жамандығында немесе біреудің жақсы көрген жек көргендігінде емес бұл ә, біз жалпы тұлға тәрбиелеуде мамандық иесін тәрбиелеуде әлі өз биігімізге шықпаған халықпыз біз, біз әлі күнге дейін мысалға адам, баламыз маман болса екен деп емес баламыз бір ә, мен айтып жүретін бір қоғамдағы тренд болған мамандықтың иесі болса екен деп жүретін жағдайдамыз біз қазір мынау бір формациядан екінші формацияға өткен кезде біз бір нәрсеге қатты алданып жатырмыз мына баланың бойында бой өсер деген бір құбылыс болады баланың терісі еті өсіп кеткен кезде оған сүйегі ілесе алмай қалады да сөйтіп жаңағы баланың буындары ауыра бастайды өйткені етпенен сіңір тез өсіп кетіп кейбір жағдайда сүйек оған ілесе алмай қалады сол соны қазақ мына баланың шабында қолтығында бір ауру пайда болғанда оны бой өсер деп айтады тура біздің қоғамда сондай бой өсер ә, дерті болып жатыр ол не нәрсе біз тез ә, байлыққа қол жеткіздік табысқа қол жеткіздік астана салып тастадық үстімізге тәуір киім кидік дәмді тағам жеп немесе қандай да бір игіліктерге қолымыз жете бастады бірақ біздің санамыз бірақ біздің ішкі ә, рухани құндылықтарымыз кенже қалды сондықтан біз ә, қоғам билік пен қауым қауым мен билік бір бірін мүлдем түсіне алмайтын қазір положениеге тұрып алдық ә, мысалға сәл егер биліктің жағдайына қарасаң әлемдік саясат ішкі дүние өзіміз тәрбиелеп шығарған шиновниктар екенін сезінсең билікті де түсінуге болады ол жердегі отырған адам ә, сіз бен біздің тәрбиелеп шығарған тұлғаларымыз екен. ал енді билік тарапынан қарасаң халықтың да неге шулап жатқаны болады себебі халық қазір білім алып жатқан жоқ ақпарат қабылдап жатыр Ә, белгілі бір дәрежеде нақты фактілермен өмір сүріп жатқан жоқ әртүрлі өсекпен гуілдеген эмоциялы ақпараттардың жетегінде кетіп бара жатыр сондықтан екі жақ сондай бір неудобный положение дейді ғой көпірдің үстінде сүзіскен екі қошқар секілді жағдайда тұрмыз біздің жағдайымыз өте қиын менің жа, елдің алдында шырылдап қазіргі уақытта шеруге шығуға болмайды дегенім мен алаң қазақтан қызғанып отырған жоқ мына қазақтың алаңы қа, ғой күндіз шығасың ба түнде шығасың ба балаңды ертіп жүресің ба қызыңмен қыдырасың ба ә, бірақ ә, тағы да қайталап айтам ә, әлемде бір мемлекеттің ә, жағдайына келесі бір мемлекеттердің араласып кетіп жатқанын көзіміз көріп отыр соның арқасында қаншама қайғы қасірет пен қиянаттарға душар болып біліп отырмыз ал қазақтың бір сөзі бар ең жаман құл дейді өзінің құл екенін білмейтін құл дейді біз Ө, осындай киім киіп осындай бір жағдайға жеткенге біз кісі болып қалдық біз тұлға болып қалдық деп ойлап жатырмыз жоқ біз біз иә белгілі бір дәрежеде материалдық игілікті білім тұрғысынан жетістікке жеткенмен біз сана тұрғысынан және біз мына ә еңбек ету тұрғысынан әлі көк көкірегімізді керетін жағдайға жеткен жоқпыз сондықтан біз, біз ойлап жатырмыз неге анау бола қалмайды неге мынау бола қалмайды деп ол тіптен ә, бір қазіргі жағдайда мысалға адам баласын егер бір күнде сіз байытып жіберіңізші бір адамның қолына 10 миллион теңге беріп ә, көпшілік адам оны өз орнына пайдалана алмай ә, керісінше проблемаға душар болады мен бұл жағдайды әртүрлі жағдайда кездестіріп жатырмын сондықтан шеруге шығу ол қазақтың жағдайы емес қазақ мүмкіндігінше әртүрлі ұлттық кеңестер бар депутаттар бар әкімшілік бар оның қасында қоғамдық кеңестер бар немесе ақпаратта газет бар журнал бар интернет бар электронды қаншама байланыстар бар виртуалды байланыстар партиялар бар зиялы қауым бар сөз өтетін тұлғалар бар біз осы мүмкіншіліктерді толық пайдаланған жоқпыз осы мүмкіншіліктерді жүйелі зайырлы заңның аясында егер дұрыс пайдаланатын болсақ қауым мен биліктің ортасында қанша шаруа дұрыс шешіледі енді қараңыз дәл осы сөзіңізгеы mm -hmm. ә, біз қазір шынында да ә, шеруге шығу шықпау деген нәрсені талқылап кеттік те ә, проблеманы шешу шешпеу деген нәрсе көлеңкесінде қалып қойып жатыр үнемі өйткені mm -hmm. қазір ә, екіге бөлінеміз де дауласамыз бір тарап шыққан дұрыс дейді бір тарап шық, шыққан дұрыс емес дейді бірақ оның көлеңкесінде негізгі проблема не үшін шығып жатыр ол адамдар не талап етіп жатыр, жатыр, жатыр. сол проблеманы қалай тезірек жылдамырақ Ә, эффективті түрде шешеміз ә, оның қашан біз қандай тиімді жолдарын ұсынамыз деген мәселе көлеңкеде қалып қойып жатыр байқайсыз ба ә, сол алаңға ешкім жетіскенен шығып жатқан жоқ әрине бірақ сол шығудың екі үлкен себебі бар да мен көріп тұрған ға. біріншіден биліктің эффективні түрде кейбір мәселені шеше алмауы және қауымның ә, белгілі дәрежеде өзінің құқығын заңды түрде талап ете алмауы болса енді осының артында екі нәрсе бар да ол Ә, ақпараттық күштер ақпараттық күштер билікті сасқалақтатады сасқалақтатады дұрыс шешім қабылдатудың орнына бір қате уақытша бір обезболивающий сияқты ғана шешімдер қабылдатуға итермелейді да тез арада міне міні міне деп қауымды керісінше дұрыс заңды жолмен талап етудің орнына эмоциясын көтеру арқылы алаңға алып шығады Ғы. осы нәрседен де проблемалар туындап тұр яғни мәселе орнымен шешілмеуінің де ар жағында мына айғай төбелес шыққан жерде адам мәселені ойлап ойламайды ол жерде сен неге үйттің сен неге бүйттің деген бақай есеп кетеді сондықтан да мен айтып жатқаным сол проблема шешілер бірақ проблема ушықпау керек бізде мысалға проблема шешілмей тұр ма белгілі бір проблема алаңға шықсақ соның ушығу қаупі бар да Үға. себебі алаңда қандай да бір қан төгілсе ол басқа кекке басқа әлеуметтік ә, бір үдерістерге ұласып кетеді оны біз көріп отырмыз және қазақстанның әлемдегі орны менен бізге жөн үйреткісі келетін жол көрсеткісі келетін күштердің көптігін есептеген кезде бізге мүлдем мәселені алаңға алып шықпауымыз керек себебі алаңға алып шықтық па ә, ол жерде біріншіден билікке дұрыс шешім қабылдатпайды бағанағы әртүрлі қыспақ ақпаратты қыспақ жасайтындар ал екіншіден қауымды алдайды сен шығып едің әні көрдің ба шешпеді деп одан бетер азасын туғызады да ә, белгілі бір дәрежеде азаматтық соғыстың иісі шығып тұрған жағдайлар кездеседі Үға. осы әлемдегі үлкен опат болған елдердің көбі де жаман оймен шыққан жоқ алаңға жаман ойы болған жоқ олардың да әлеуметтік мәселесі болды билікте осы бүгінгі күндерін қалаған жоқ шығар мындай сөз бар асхат сабырдан асқан ақылға қуат жоқ ал ақылмен шешпеген нәрсенің барлығының артында опық бар да hmm. сондықтан біз бірінші кезекте өз өзімізді успокоить етіп сабырға келіп алуымыз керек ал неге мен кешегі ә, сол сұхбаттарымда да елдің алдындағы насихаттарымда айттым қазақ ол батыр халық оны әлем мойындаған біздің батырлығымыздың өзі мына олимпиада чемпиондарымызбен жекпе жектегі бойынан көрініп тұрған дүние сондықтан батыр халық атқа мінсе оның қаны қозады ал қаны қосса ол өз тәуелсіздігін өз балталап тастауы мүмкін да біз ә, анау 700 жыл конституциясы ауыспаған 600 жыл бойы ә, заң ә, оның сар сүйегіне дейін сіңіп кеткен европалық емеспіз біз әлі заңды өзіміз бұзып біреуден заңды талап етіп жүрген адамдармыз сондықтан бізге қазір ә, революциялық жолға немесе бір қандай да бір ә, дү -дү, дү неге үлкен дүрбелеңге алып келетін нәрсенің бәрінен сақтану керек себебі ертең кеш болады ертең егер ел ішінде бір дүрбелең туатын болса ол әлеуметтік мәселе бірінші кезекте ұмытылады бірінші кезекте ұмытылады ә, ол кезде тәуелсіздік таразға түседі жақсы қауіптісі қайсы сыртқы күштер ма жаңа өзіңіз айтып отқан жоқ әлде шешуін таппай келе жатқан ә, проблемалардың түйіні ме екеуі бірдей -үйі. екеуінің бірдей бірақ қайсысына салмақ көбірек түседі сол алдыға шығып кетеді биліктен талап еткен кезде мынандай бір үрдістерді мен байқап қалып жатамын Mm -hmm. енді осыны істемесеңдер сендерге жаман болады дейді да ол оларға жаман болмайды бізге жаман болады билік деген жеке адамдардан тұрады біреу шамаданын алады да кетеді де қалады біреу бұрылады та тайып тұрады біз сонда ә, бір билікті төңкеріп тастаумен немесе қандай да үлкен үдеріске баруменен биліктің ештеңесі кетпейді біз осын түсінуіміз керек mm -hmm. осы жерде өмір сүретін бала шағасын өсіретін қарапайым халыққа салмақ түседі сондықтан ол билікке қиын қылмауымыз керек оларға түсіндіруіміз керек mm -hmm. оларды тәрбиелеуіміз керек оларды түртіп оятып па намысын түртіп па ә, сыйласа отырып сезіндіріп па қандай да бір мәселені олар ә, мәселеге дұрыс көзқарас қалыптасатындай олар дұрыс ә, шешім қабылдайтындай жолды айтуымыз керек mm -hmm. оларды құр мына қауым паниковать етіп жатыр бұларды басқару невозможно деп тайып тұратын немесе ертең оқ шығарып бірімен бірі, бірі қақтығыс қылатын немесе жаңағы біреуге сатып жіберіп өзі безіп жоғалатын жағдайға алып келмеуіміз керек міне мен түсіндіргім келетін сол көп адамдар билікке ренжігенде әке шешесіне ренжіген сияқты ренжиді да әке шешең сен сен, ә, сені не за жақсы көреді сен наркоман болсаң да әрекет болсаң да түрмеге түссең де әке шешең сенен бас тартпайды ал билік бас тарта салады сондықтан айтып отырмын ғой ол билік біздің тәрбиелеп шығарған ә, рухани жұмыстарымыздың нәтижесі бізге көрініп тұрған осы тұрғыда біз үшін қазіргі таңда ұлттық тәрбие маңызды ма жоқ әлде да діни, діни тәрбие маңызды ма рухани тәрбие маңызды себебі діни таза діни тәрбие ол бір калориный қаймақ секілді нәрсе ол өзінің бір ә, арнайы медресеге кеп, мен дін ғұламасы боламын дін адамы боламын деген адамға ғана таза діни білім берілу керек ал қоғамда кез келген адамға рухани білім керек оның белгілі бір проценті мүмкін діннен алынуы мүмкін рухани деп отырғанымыз сол ұлттық десек те де болатын yeah, ұлттық? ұлттық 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 деген біздің ұлт құдайға шүкір атеизмді тоғылған ұлт емес біздің ұлт белгілі бір әлемдегі ең жас ең соңғы дінді ұстанған ұлт біздің ұлт өзінің бекзаттығы мен отбасылық құндылықтары және адами қарым қатынаста әлемнің алдында ұялатын жеріміз жоқ біздің адами байланыстарымыз құдасын құдайындай сыйлаған туысына қолындағысын бөліп берген көршісі аш отырса өзі тоқ отыруды ар санаған біздің қарым қатынастарымыз біздің ұлттық адами байланыстарымыз бұл әлемдегі ең озық байланыстардың ә, алдына шығады сондықтан біз егер осы ұлттық құндылықтарымызды дұрыстап сіңіре алатын болсақ біз зайырлы қоғамда біз мемлекет ата заңымызда айтылған зайырлы қоғамда рухани биік тұлғаларды тәрбиелеуге толық мүмкіншілігіміз бар осы тұрғыда мемлекеттік бағдарламалар ы жасалынып жатыр өздеріңіз неше түрлі елді мекенді аралап кездесулер ұйымдастырып жатырсыздар әлеуметтік желілеріңізде де айтып жатсыздар телеарнадан көрсетіліп жатыр оған қоса қазір неше түрлі тренингтер өткізіп жүр мүмкіндігінше халыққа ақпарат берілуінде ақ беріліп жатыр жеке кәсіпкерлер болсын мейлі ол мемлекеттік бағдарламамен жүргендер болсын бірақ десек те ажырасу отбасындағы зорлық зомбылық деген мәселе азаймай тұр неге қазақта бір сөз бар асқат етігіңнің тесігін дейді кебісіңнің тесігін мүмкін етігіңнің жыртығын су көшкенде білесің дейді Үм. біз қоғамда қанша кеудемізді ұрып біз мықты ел едік немесе әлемде осынша орынға шығып кеттік деп кеудемізді ұрсақ та етігіміздің жыртығы сияқты нәрсе ол отбасындағы қасіреттер ғой отбасы кішкентай мемлекеттер кішкентай мемлекеттер неғұрлым бақытсыз болған сайын үлкен мемлекеттің проблемасы көп болады кішкентай мемлекеттер бақытты болған сайын үлкен мемлекетте тыныштық орнайды қазіргі біздің дүрбелеңіміздің барлығы біздің ішімізде жасырған іріңімізді сыртқа шығарып тұрған көрініс осы отбасылардың күйреуі ал ол отбасылардың күйреуі тағы да ондаған проблеманың ә, ашылуына жол ашады ол проблемаларды қалай шешуге болады не істейміз аға Негізге екі үлкен шешім бар жалпы адам өзі тұлға ретінде ә, дұрыс қалыптасу үшін бірінші ә, мына өрлеу алды, алдыға жылжуда өркениеттерден үлгі алып технология мен ғылымды игеру біз ол жағынан менің ойымша артта қалып жатқан жоқпыз оқытатындарды оқытып жатырмыз үйренетін технологияларды үйреніп жатырмыз тіпті медицина саласының өзінде қазақстандағы бар аппараттар менен техникалар шетелдің көп елдерінде жоқ бірақ оны оқитын пайдаланатын маман жоқ яғни технология технологияменен ғылым білімді озық елдерден үйрену болатын болса адами құндылықтарменен ә, рухани тіректерді негізімізден тарихымыздан ата бабадан тарту керек осы екі құндылықтың басын біріктіре алатын болсақ онда біз шынында да ә, осы проблемалардың көбіне жауап таба аламыз біз көбінде не істеп жатырмыз ғылым мен технологияны үйренген жерден тәрбие мен мәдениетті көзқараспенен құндылықты бірге қабылдап жатырмыз немесе біз ә, жаңағы атам қазақ үйде тұрған немесе канализация болмаған дейтін болса бір жөнені, бүкіл ә, салт дәстүр ұят секілді ұлы құндылықтарды сомен бірге тастап кетіп жатырмыз міне біздің өміріміздегі мәселемізді шешпей тұрған өткеліміз өт көлі, өт дейміз ба қия құзымыз дейміз ба осы жерде тұр көптеген бұзылып тұрған бұзылайын деп тұрған отбасылармен сөйлескенімде олар маңыз беруге тиісті нәрсені алдыға шығармағанда ал керісінше маңызы жоқ нәрселерді алдыға шығарып берген. ол қалай деп айтайық мысалға ә, ер азамат өзін әйелі үшін баласы үшін оның руханиятына көңіліне жүрегіне сезіміне жауаптымын деп есептемейді да оны қыдыртуға немесе киім әперуге немесе қандай да бір ә, жаңағы қызық көрсетуге міндеттімін деп есептейді де, киноға апаруға немесе үстіне киім әперуге барып жаңағы kfcден тамақ әперуді өзіне бір қатырып жатырмын негізгі міндетімді орындап жатырмын бірақ онымен сырласу оның ө, ішкі дүниесіменен қабысу кез келген уақытта оған жылы сөзін арнау махаббатының тамызығын тастап отыру әрдайым махаббат сексенге келсе де оны үдетіп отырмасаң өшіп қалады ол нәрсе и және махаббат мейірім оған тұғыр болмаса махаббат тағы пайда бермейді өйткені махаббаттың астында тұғыр болып тұратын нәрсе мейірім себебі сен ол қателеседі сен қателесесің ол грубить етеді сен нәрсе айтып қоясың осы кезде мейірім болмаса кешірім болмайды ортада мейірім болмаса бір бірін түсінуге бір бірінің положениесіне кіруге деген жағдай болмайды адамның басында міне отбасылық дүниедегі ең басты құндылық не нәрсе еді ол ең бірінші нәрсе өзара тазалық өзара ашықтық бір біріне деген қиянат жасамау деген тазалықтар мысалы жігіт мына жаққа барып көлденең жүрістер жасап әйел мына жаққа барып подружкаларынан не деген бір жаман пікірлерді сіңіріп әкелетін болса ол негізгі құндылықты сырттан әкеліп отыр негізгі құндылық деп мынау басқа жолды қарап отыр А сонда бір бірін алдап өмір сүрген болады ал алдамшы алдап өмір сүрген нәрсе ол алғашқы дауылда ажырап кетеді отбасылардағы зорлық зомбылық ажырасуларға бұларға ә, басқа да діни ағымдардың тигізіп жатқан үлесі бар ма қалай ойлайсыз бар бірақ бүтін қоғамды ол қамтып тұрған жоқ mm -hmm. ол белгілі бір топтардың белгілі бір ағымдардың ортасында бар mm -hmm. бірақ негізінде қоғамдағы ажырасудың себебі ердің жауапкершілік арқалауға дайындығының жоқтығы қыздың бір елге барып сіңіп кететіндей келін болуға дайындығының жоқтығы және ол жерде қарсалып отырған тараптың да келінді сіңіріп аларлықтай мейірімділігінің кемдігі және мына жақтан артынан көмектесетін ә, жауапкер тұлғаны тәрбиелей алмаған әке шешенің де ары қарай оған жол көрсететін қабілетінің жоқтығы деп есептеймін түсінікті әңгімеңізге көп көп рахмет ағар ұстаз енді еш уақытта шәкіртінен кем білмеу керек дипломы бар па жоқ дипломы бар ұстаз көп ұстазға жарымай жүр мектептер ұлы қызметке ұлы адам сай болу керек кім кінәлі қалай ойлайсыз бізге әйтеуір министр жақ келмейді ата ананың міндетін арттыру деген бір қаралмайды қазір мұғалімдер ұстаздар оқушылардан қорқады правокачать еткен деген орынсыз кетіп жатыр білімсіз бір буын өсті кінәні үлкендерден іздейміз ғой оқулық мұғалім үшін емес мұғалім өзі табу керек